Қайырлы күн, Атамекен бизнес арнасының қадірменді көрермендері. Мен Кәусар Айыпберген, жаңа жұмыс аптасын әдеттегідей сіздерге бағалар бағамын таныстырудан бастаймын. Статистика агенттігінің мәліметінше, өткен аптада елімізде әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларының индексі 99,9, айдың басынан 99,1%-ді, жыл басынан бері 108%-ді құраған. Демек, ең қажетті саналатын 33 тауардың бағасы жалпы есеппен алғанда бір айдың ішінде 0,9%-ға арзандаған, жыл көлемінде керісінше қымбаттапты. Жекелей жіктейтін болса, ұлттық экономика министрлігі жанындағы статистика комитетінің деректеріне сәйкес, тамызда 2015 жылдың тамызымен салыстырғанда барлық азық-түлік 15%-ға, оның ішінде қант 63, жермалар 45, кофе, шай мен какао 33, майлар 30, нан 28, кондитерлік өнімдер 22, балық пен теңіз өнімдерінің бағасы 21%-ға, ал макарон өнімдері 17%-ға өсіпті. Аталған азық-түлік түрлерінің ішінде біз еліміздегі макаронның өндірісіне кеңірек тоқталуды жөн көрдік. Өйткені бұл біздің елде ең көп пайдаланылатын тағамның бірі. Галап Медиа Эйжия компаниясы өткізген сараптамаға сенсек, қазақстандықтардың 97%-ы макаронды тұтынады екен. Ал жалпы адамзат оны біздің заманымызға дейінгі 4-ші ғасырдан жей бастағанын айта кету керек. Біздің отандастарымыз болса макаронды қалай таңдайды дегенге келсек, даму қоры жасаған зерттеуге сәйкес, тұтынушылардың жартысына жуығы оны сыртқы қаптамасына қарап таңдайды екен, 4-тен бірі макаронды өлшеп сатып алса, қалған 24%-ы мұның біріне де мән бермейтінін айтқан. Аталған тағам бүгінгі таңда Астана, Петропавл, Орал, Павлодар сынды бірнеше өңірде шығарылады. Олар ішкі сұранысты толығымен дерлік қанағаттандырып, сыртқа Армения, Грузия, Ресей, Тәжікстан, Ауғанстан елдеріне экспортқа шығарылады. Ал импорттық өнімнің басым бөлігі бізге Ресейден келеді. Бағаларына келер болсақ, бүгінде ел көлемінде макарон, кеспелер бәрінен Елордада, Ақтөбе мен Павлодарда қымбатқа сатылып жатқан көрінеді. Индекспен айтатын болсақ, ол 123, 118, 117%-ді көрсетіп отыр. Ал қалтаға салмақ түсірмейтін арзандау макарондар Тараз, Өскемен, Орал қалаларының сөрелерінде тұр. Осымен бүгінге дайындаған бағалардың бағамы осындай болды. Эфирде амандықпен жүздесейік.